Bir жыл ішінде Түркістан облысында мүлдем ауыз су жоқ 10 елді мекендегі 9000 тұрғын ауыз сумен қамтылады. Сондай-ақ 10 елді мекендегі тозығы жеткен ауыз су құбырлары жаңартылады. Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды осы бағытта атқарып жатқан жұмыстардың барысын пысықтады. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес 2025 жылдың қорытындысымен Түркістан облысының халқы 100% ауыз сумен қамтамасыз етілуі тиіс. Қазіргі таңда елді мекендерді үздіксіз және сапалы ауыз сумен қамту үшін жерасты су кен орындарын, су көздеріне іздеу барлау жұмыстарын жүргізіп жатқан уәкілетті органдар тарапынан су қорлары бекітілуде. Бұл мәселе бойынша облыстық энергетика және тұрғын үй-коммуналдық шаруашылық басқармасының басшысы Руслан Мұздыбеков баяндады. Су деген күттірмейтін нәрсеге қолға алыңыз. Тариф мәселесін, жеті елді мекенін шешу мәселелерін сол сияқты бағана айтып өттік қой, солардың бәрін қолға алып ұйымдастыру шараларын жүргізіңіз. Көп нәрсені мына жерде енді хоспосымыз деп бітіріп тастаса болады. Мына 206 елді мекенде біз кесемін беріп отырған дегендеріміз. Тағы зерделеу жұмыстарын не асыр, сіздер мына мәліметті жинап сөйтіп қарап отырсыздар ғой. Негізі ана ұзылабой үлкендерге өздеріңіз барып сөйлесіп сөйде. Қызметкерлермен сөйлесіп сол жерде басқаша мәлімет шығады. Қарап шығыңыздар. Бүгінде облыста 720 елді мекен ауыз сумен қамтамасыз етілген. Жыл соңына дейін 16 елді мекенге су жүйелері жүргізіліп, ауыз су беріледі. Айта кету керек, халықты орталықтандырылған ауыз сумен қамтамасыз ету бойынша 2018 жылы облыста 622 елді мекен ауыз сумен қамтамасыз етілетін болады. 5 жылда орталықтандырылған ауыз сумен қамтылған елді мекендердің жалпы саны 720-ға жетті. Бізде жалпы облыста 833 елді мекеніміз бар. Оның 720 елді мекені қазіргі уақытта қамтамасыз етілген. Бұл елді мекендердің санымен қарайтын болсақ, 86.4% құрап отыр. Енді талдау нәтижесіне бізде үздіксіз берілетін 514 елді мекен анықталған. Одан кейін кестемен берілетін қазіргі уақытта қалып отырған 206 елді мекен. Өзіңіз білетіндей, 215 елді мекен болған. Қазір уақытта бізде Созақ ауданында 5 елді мекен, Жетісай ауданында 4 елді мекен үздіксіз беру режиміне өттік деп отыр. Тиісті жөндеу жұмыстарын жүргізіп, әкімнің қолымен хаттарын ұсынды. Осы біреуі кеше, қалған өткен аптада ұсынды Созақ ауданы. Оны енді барып үлгере алмай қалдық, оны барып тағы да нақтылап қайтамыз барып оны мәселені. Тиісінше қазір енді 206 елді мекенге азайып отыр. Енді қамтылмаған бізде 113 елді мекен, өзіңіз білетіндей, оның ішінде құрылыс монтаж жұмыстары, яғни орталықтандырылған ауыз су аппаратын 62 елді мекеніміз бар. Қалған КБМ орнатылатын 51 елді мекеніміз қалып отыр. Жалпы бізде биыл 72 нысан құрылысы жүргізіліп жатыр. Аяқталатын нысандар 46 нысан. Оның 18 елді мекеніне және 8 мөлтек ауданның ауыз сумен қамтылатын болады. Жаңадан ауыз сумен 12 елді мекенде реконструкция жұмыстары, 4 елді мекенде су тазалау имараты, су жаңа қоймасы осындай жұмыстар атқарылады. Бізде өтпелі 26 нысанымыз бар келесі жылға. Жылдың қорытындысымен бізде 708 елді мекен ауыз суға қол жеткізілетін болады. Пайызымыз тиісінше өседі. Лаура Бақытжанқызы, Рауан Тастанбеков, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.